жиырма мен жиырма жетінші мамыр аралығында бүкіл әлемде түрік ас үйі апталығы аталып өтуде осыған орай ақтауда хатай өңірінің ас мәзірі тақырыбында шара өтті апталық осымен өңірде екінші рет ұйымдастырылып жатыр мақсат түрік тағамдарын насихаттау және ғасырлар бойы қалыптасқан рецепттерді жаңа ұрпаққа жеткізу дейді ұйымдастырушылар мен мұнда хатай қаласының ас үйінің тағамдары таныстырылды алты жүзден астам тағам мен тәттісі бар хатай өңірі 2017 мың жылы гастрономия саласында юнесконың жаңа шығармашылық қалалар тізіміне қосылды хатай жай елді мекен емес бұл мәдени түрлі түсті мюзикалардан өркениет тарихының көріністермен бірге жаны тірі қала табылады хатай ас мәзіріндегі дәмді тағамдарды шақырдағы бірнеше қонақ үй мен мейрамхана аспаздары дайындады Бар, сайын бұл шара түркиядағы президентіміздің жбайы эмини эрдоған ханымның бастамасымен ұйымдастырылып отыр бұл шара өзге елдерде де өтуде сонықтан біз бүгін өңірдің құрметті азаматтарымен түрлі салық қызметкерлерін және колледж мұғалімдері мен студенттерін шақырдық басты мақсат қатай қаласының ұлттық тағамдарын таныстырып көрсету айта кетсем биылғы алтыншы ақпанда елімізде қатты жер болды сол кезде көп зардап шеккен осы қатай қаласы болатын олардың ұлттық тағамдары ұмытылмасын деп оларға қолдау ретінде осы шараны ұйымдастырып жатырмыз біз осы шараға қатысып атсалысы жатырмыз хатай өңірінің көптеген тіл үйірер ұлттық тағамдарын бүгін дайындадық осындай шаралардың өтеуіне өте қуаныштымыз түркі ас үйі қалдықсыз дәстүрлі денсаулыққа пайдалы тағамдарды ғана жасайды жалпы ас мәзірі бойынша бүгінгі шараға 10 тағам түрі дайындалды қазір қонақтар дәмін татып бағасын беретін болады